2016 жылдың 1 шілдесінен бастап Қазақстан мен Бразилия арасында визасыз режим басталды. Бұл екі ел арасындағы экономикалық байланысты одан әрі нығайта түспек. Бүгінде Бразилия Қазақстанның Латын Америкадағы ең ірі сауда әріптесі болып отыр. Былтыр Қазақстан мен Бразилия арасындағы екі жақты тауар айналымы 161 миллион ақш долларын құраған. Импорттың негізгі түрі құрақ қанты мен сахароза, азаматтық ұшақтар, темекі шикізаты, сорғыштар, тоңазытылған ет, жеміс шырындары және қара металдар. Ал экспорттың негізгі түрін күкірт алады. Қазақстан қазір Еуразиялық одақтың мүшесі. Сондай-ақ Қазақстан оңтүстік шығыс Азия елдеріне шығатын қақпа секілді. Сондықтан да кей өнімдердің, оның ішінде ет секілді өнімнің бразилдік бизнес үшін қызықты болары сөзсіз. Оның үстіне Бразилияның әлемдік мұхитқа шығатын бірнеше ірі порттары бар. Екі ел арасындағы мұндай кездесулерден оңды шешімдер келіп шығады деп ойлаймын. Елімізде ет экспортымен айналысатын компаниялар саны да аз емес. Олар өз өнімдерін Ресей, Өзбекстан, Иран елдеріне жібереді. Бұл жиын кез келген экспорттаушы компаниялар үшін үлкен мүмкіндік алаңы. Бүгінде Қазақстанда өндірілетін еттің көлемі жылына 500 мың тоннаға да жетпейді. Сондықтан отандық кәсіпкерлер ет өнімінің сырттан келетіні өкінішті деген пікірде. Осы жер келіп отқан бір компанияның өзін алатын болсаң, 40 миллиард доллар жаңағындай тек қана ет саласында обороты бар. Сондықтан бұлардан біздің үйренетін өте көп нәрсеміз бар. Бұлар жаңағындай сол оңтүстік Америка құрлығында отырып, әлемнің жан-жағының барлығына 150 мемлекетке экспорт жасайды екен. Бұл біз үшін өте үлкен бір жететін меже деп айтайық. Бразилия әлем елдеріне әртүрлі ет тасымалдайды. Премиум класстағы еттерді олар Еуропаға да жеткізеді. Бұл мемлекеттен келген еттің сақтау мерзімі де ұзақ екен. Менің өзім Германияда көрген нәрсем, Бразилиядан келген еттің сақтау мерзімі, бұл салқындатылған ет, бұл қатырылған ет емес, мұздатылған ет емес, салқындатылған ет 120 күндік сақтау мерзімі бар еді. Бұл деген сөз, ғылыми жаңағындай жетістіктерді қолданбасаң, бұндай сақтау мерзіміне қол жету мүмкін емес. Сондықтан ғылым мен бизнес ол жерде бірге қозғалып отыр деген сөз. Кездесуде тараптар бизнесті жүргізу туралы тәжірибелерімен бөлісіп, бірлесіп өндіріс құру мүмкіндіктерін қарастырды. Екі жақты кездесулерден соң қос тарап белгілі бір келісім шарттарға қол жеткізеді деп күтілуде. Сая Меңдеке, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.